Ассалаумағалейкум құрылыссүйер қауым. Бізде толығымен аяқталған проект Арай маркет. Бұл проекттің ішінде бізде өте көп жұмыстар жасалды. Вентиляция, приточка, кондиционер қойылды, холодильное оборудование қойылды, штукатурка, керамогранит жұмыстары, лифкас, бояу деген секілді ремонтқа қатысы бар бүткіл жұмыстар жасалды. Уақытында ойлағанымыздай аяқтадық. Заказчик өте риза. Егер сіздерге ремонт керек болса, алтын керегеге хабарласыңыздар.